Бүгінгі дәрістің тақырыбы сымсыз желілік технологиясы. Бұл екі сағатқа арналған. Дәрістің негізгі мақсаты сымсыз компьютерлік желі технологияларының түрлерімен танысу. Онда қолданылатын кілттік сөздер радиобайланыс, микротолқындық диапазондағы байланыс, инфрақызыл байланыс. Дәріс аясында қарастырылатын тақырыптар. Бірінші, сымсыз компьютерлік желіні қолдануды бағыты. Екінші, сымсыз желілер технологиясы. Енді сымсыз желі, сымсыз компьютерлік желі тоқталатын болсақ, сымсыз компьютерлік желі дегеніміз бұл қарапайым сым арқылы жүргізілетін стандартқа толық сәйкес келетін кабельдік сымдарды қолданбайтын есептеу желісін құруға болатын технология. Мәліметтерді жіберудің ортасы ретінде әртүрлі желідегі электромагнитті толқындар неше түрлі қысқа, ұзын, орта диапазонда қолданылады. Бұл локальды есептеу желісінде кабель жүргізуге болмайтын жағдайда ғана орын алады. Глобальды каналды құру үшін бұл орта жиі қолданылады, яғни ғарыш байланыс каналы және жоғарғы жылдамдықтағы диапазондағы тікелей кеңістігіндегі жүргізілетін радиорелей каналдар осында құрылған. Сымсыз компьютерлік желіні қолданудың негізгі екі бағыты бар. Бірінші тұйық кеңістіктегі, екінші қашықтықтағы локальды желілерді байланыстыру. Енді тұйық кеңістіктегі жұмысты ұйымдастыру үшін барлық бағыттағы антенналары бар жеткізушілік қолданылады. Суретте көрсетілгенде құрылымдық схемасы антенна арқылы неше түрлі толқындар жеке-жеке осы антенналар арқылы таратылады. Сондықтан бұл стандарт IEEE 802.11 стандарты желі жұмысының екі режимін host және client серверді анықтайды. Бұл жерде нүкте-нүкте деген мағына береді. Бұл арнайы өткіру нүктесін қолданбай станциялар арасындағы байланысты тікелей қондырылатын қарапайым желі. Ал клиент сервер режимінде желі сымды желіге қосылған кемінде бір өткізу нүктесінде және бірнеше сымсыз клиенттік станциядан тұрады. Келесі қосымша антеннаны қоспай ақ осы стандарт арқылы төмендегідей қашықтықтарды анықтауға болады. Бірінші ашық кеңістікте оның диапазоны 500 метр, металл емес материалдан жасалған жарлардың бұл стена 100 метр, бірнеше бөлімнен тұратын офис болса, ол 30 метр қашықтықты қамтиды. Металл арматуралар деп айтады, қазіргі таңдағы ғимаратта тұрғызылады. Олардың жарларының диапазоны 2-4 гигагерцтен кең радиотолқындар кейде олар өтпеуі мүмкін, сондықтан мұндай бөлмелерде өзінің өткеру нүктелерін қоюға арнайы жеке-жеке желілері орнатылуы қажет. Байланыс орнату үшін қашықтықтағы локальды желілерді қосу үшін арналған антеннасы бар құрылғылар қолданылады. Ол байланыс қашықтығын 220 километрге дейін ұзартады. Бұл әдіс ыңғайлы байланыс ортасы үшін. Олар жіберілетін сигналдар не жиілігіне және арақашыққа қарай бөлінеді. Кедергі мен құнының бұл жерде алатын орны зор, сондықтан қашықтықтағы локальды желілерді қосу үшін үш түрі қазіргі таңда қолданысқа ие. Бірінші радио байланыс, екінші микротолқындық диапазондағы байланыс, үшінші инфрақызыл байланыс. Алғашқысына тоқталатын болсақ, радио байланыс дегеніміз кәдімгі телефон желісі арқылы байланысатын ғарыштық байланыс. Бұл технология мәліметті радио желіде жібереді және практика жүзінде арақашықтықта шектеу қоймайды. Сондықтан бұндағы радио жіберуі жоғары бағалы, әрі электронды және атмосфералық кедергілерге сезімтал ақпарат ұстап алу үшін мүмкіншілігі де бар. Сондықтан қорғаныс деңгейін қамтамасыз ету үшін жерлерде шифрлауды қажет етеді. Екінші микротолқындық диапазондағы байланыс. Мұнда жоғары жиілікте қолданылады әлі. Суреттегідей құрылымына көрсетіліп тұр. Клиент сервер арасында Wi-Fi арқылы жүзеге асырылып тұр. Әлі Bluetooth арқылы жүзеге асырылады.
және қысқа да үлкен қашықтықта қолдану болады. Негізгі бұл жердегі шектеу қабылдау мен тасымалдаушылар бірін бірі тікелей көретін зонада орналасуы қажет. Яғни қарапайым телефонның мысалы алуға мәліметтерді немесе ақпараттарды через блютуз арқылы бір біріне тасымалдауға болады. Сондықтан бұл өте қымбат болуы мүмкін емес, енді қол жетімді деп айтуға болады. Екінші қарастырғанымыз енді инфрақұрылы, инфрақызыл байланысы, инфрақызыл технологиясы. Бұл жерде көрінетін жарық жиілігіне жақын өте жоғары жиіліктер жұмыс жасайды. Суретте көрсетіліп тұрғандай, олар жақын қашықтықтағы екі жақты немесе кеңінен хабарлайтын берілісті қондыру үшін қолданылады. Мұнда инфрақызыл толқынды қабылдағышқа жіберу үшін светодиод LED деп айтады. Мысалы қазіргі таңдағы қолданылып жүрген LED қолданылады. Инфрақызыл берілісті тікелей көрінетін зонада аз қашықтықта шектеледі және ол көбінесе офистік ғимараттарда қолданылады. Екінші осы дәріс аясында екінші тақырыбымыз ол сымсыз желілер технологиясы. Бұл жерде радио эфирнет сымсыз, яғни сымсыз байланыс немесе радиоканал бойынша байланыс. Қазір радиорелейлі линиялар арқылы магистралды құру, локалды желілерді құруға, қашықтықтағы абоненттерді желіге және әртүрлі магистралдарды қосу үшін қолданылады радио эфирнет. Енді бұл жердегі өткізу жылдамдығы немесе мүмкіншілігі 54 мегабит секундқа дейін жетеді және мультимедиалық ақпаратты жүйелеу үшін қорғалған сымсыз каналдарын құруға болады. Бұл технология алдымен 1977 жылдан бастап жүзеге асырылып келеді. Ол IEEE 802.11 стандартына сәйкестендірілген. Келесі Wi-Fi енді өздерінің күнделікті тұрмыста пайдаланушылар, яғни сымсыз дәлдік дегенді білдіреді. Орысша беспроводная точность. Бұл да осы IEEE 802.11 стандарты базасында сымсыз желі үшін Wi-Fi сауда маркасымен пайда болды. Яғни осы стандартқа сәйкес кез келген құрылғыны тестіден өткізіп, сертификат алып, осы логотипке ие болды. 2009 жылы бұл осы стандартқа сәйкестендірілді. Мұны қолдану мәліметтерді өткізу қабілетіне қарай практика жүзінде 200 мегабит секундтан асса, ал теория жүзінде бұл 600 мегабит секундқа дейін жеткізуді көзделген. Енді Wi-Fi-дің артықшылығына тоқталатын болсақ, бұл жерде енді кабель жүргізбей желі құруға мүмкіндік туғызады. Ең артықшылығы бұл желіні өзгерту немесе ұлғайту үшін құнын төмендетпейді. Кабель жүргізуге болмайтын жерлерде, мысалы сыртта, далада немесе үлкен құнды ғимараттарда бұл қолдану өте тиімді. Мобильді құрылғы желілерге мүмкіндік туғызу зор. Wi-Fi құрылғысы нақты қазіргі таңда нарықта кең таралған, әрі осы логотипті сертификатталған құрылғы міндетті болғандықтан құрылғылардың үйлесімділігіне кепілдік береді. Мәліметті өткізу кезінде Wi-Fi құрылғысынан сәуле алу ұялы телефонға қарағанда 100 есе аз. Осы ең артықшылықтарының бірі болып саналады. Енді артықшылықпен қатар кемшілігін де атап кету керек. Алғашқы кемшілігі болып, желілік диапазоны және пайдалану шектеушілік әр жерде әртүрлі, сондықтан көп елдерде екі каналға қолдануға рұқсат беріледі. Ал біздің қазір көршілес жерлерде олар сыртта орналасқан барлық Wi-Fi желісін Wi-Fi операторлары арқылы тіркеуді талап етеді. Енді сымсыз өткелі нүктесі 100 мегаволт немесе 20 децибел асатын Wi-Fi адаптердің міндетті түрде тіркелуі тиіс. Ең әйгілі веб шифрлау стандарты дұрыс конфигурация кезінде өзіне салыстырмалы түрде оңай бұзылуы мүмкін. Енді бұл жерде жаңа қондырғылар жетілдірілген шифрлау протоколы немесе хаттамаларын қолданғанына қарамастан бұрынғы нүктелерін қолдамайды және алмастыруы қажет етеді. Бұл жерде енді өзінің техникалық сипаттамаларына сай ең кемшіліктері осы қолдану немесе қосымша шифрлау қорғану үшін қолданылады. Енді келесі Wi-Fi Max бұл кең спектрлі құрылғылар жұмыс станциясынан
портативті компьютерлерден басқа мобильдік телефондарға дейінгі үшін арақашықтықты әмбебап сымсыз байланысты көрсету мақсатында құрылған телекоммуникациялық технология. Бұл да алдыңғы Wi-Fi сияқты AE-800-816 жылдарда негізілген. 2011-ден бастап ол технология даму үстінде, әрі алға қойған мақсаттарына жету үшін неше түрлі оқшауланған линияларды DSL-ді балама ретінде қолданылады. Әрі желіге жоғары жылдамдықты сымсыз көретін, әрі ұсынатын технология негіздеріне негізделген. Бұл жерде максималдық жылдамдық 1 гигабит секундқа дейін болып есептелінеді. Осы аталған дәрістер аясында, оқыған дәріс аясында екі тақырыпты қысқаша қамтыдық. Енді сіздердің назарларыңызға бекіту сұрақтар ұсынылады. Бірінші, сымсыз компьютерлік желінің қолдану уақыты. Екінші, сымсыз желідегі байланыс түрлері. Үшінші, сымсыз желі технологиялар. Осыны өз беттерінше жауап беруіңіздерін сұралады. Сосын лектор тыңдап болғаннан кейін форумға өз жауаптарыңызды жазып кету сіздерге тапсырылады. Назарларыңызға рахмет.